Excel Grade 6 for Kazakhstan Students Book Model 5 page 53-54. Саламатсыздар ма құрметті 6 сынып оқушылары. Бүгін сіздерде жаңа модуль Our Health, біздің денсаулығымыз тақырыбы бойынша Vocabulary, Illnesses, Ailments. Exercise 1. Listen and repeat. Say these words in your language. Бірінші жаттығуда тыңдауымды тыңдайсыздар және қайталайсыздар. Осы сөздер сіздің тіліңізде қалай аталады? A sore throat. A stomachache. A stomachache. A headache. A headache. A cold. A cold. A temperature. A temperature. A cough. A cough. A rash. A rash. An earache. An earache. Бұл жерде жаңа сөздерде a sore throat, тамақ ауруы, a stomachache, асқазан іш ауруы, a headache, бас ауруы, a cold, суық тиіп қалу, a temperature, температура, санжардың ауруы, cough, жөтел, a rash, бөртпе, earache, құлақ ауруы. Келесі тапсырма exercise 2. What's wrong with each other? Discuss in pairs as in the example. Екінші жаттығуда оларға не болған деп тұр. Топпен талқылаңыз. Мысал ретінде көрсетілген астында. What's wrong with Сәуле? She has got a sore throat. Сәулеге не болған? Оның жөтелі бар. Дәл осылай басқаларда жазасыздар. What's wrong with Дамир? He has got a stomachache. 3. What's wrong with Санжар? He has got a cough. Санжарға не болған? Санжардың жөтелі бар. 4. What's wrong with Нұргүл? She has got a headache. Оның басы ауырып тұр. What's wrong with Ұлан? He has got a cold. Ол суықтап қалған. What's wrong with Ақбота? She's got a temperature. What's wrong with Кенже? She has got a rash. Кенжеге не болған? Оның бөртпесі бар. 8. What's wrong with Mira? She has got an earache. Мираға не болған? Оның құлағы ауырып тұр. Дәл осылай жазуларыңызға болады. Reading 5a. Exercise 1. Read the title of the article and look at the pictures. What remedies might someone find at home? Listen and read to find out. Бірінші жаттығуда сіздер тақырыпқа қарайсыздар және суреттерге қарайсыздар. Және қай дәрі-дәрмектер үйіңізде табылады деген тыңдалымды тыңдап және оқып біліңіз. Home remedies. We all feel unwell sometimes, but the remedy may be close at hand. Just look around your home. There are all sorts of things that can make you feel a lot better. Who doesn't have a headache every now and then? Lemon is a great ingredient to treat headaches because it is refreshing and relaxing. Drink some lemon juice with warm water to help get rid of that nasty pain. Toothache is awful. Well, vanilla extract is not just good for cakes. For quick relief from a toothache, put some on your tooth. It might help with the pain, and it tastes quite nice too. If you have a stomachache, you should drink some ginger tea. It's tasty, healthy, and good for your stomach. Natural and tasty honey may help sore throats. Add a teaspoonful to a glass of hot water and drink slowly. At last, a remedy that tastes good. Chocolate has the same ingredient in it as a cough syrup, so it can stop a nasty cough. The things in our homes can help us a lot, but remember, you have to check with a doctor first.
Тыңдалымды тыңдап болсаңыздар, суретке қарайсыздар. Бұл жерде барлығымыздың үйімізден табылатын лимон, lemon, honey, бал, ginger, имбир, chocolate, шоколад берілген. Осы дәрі-дәрмектер қай кезде қай ауруға дауа екендігі айтылған. Home remedies деген бұл жерде үйдегі дәрі-дәрмектер. Ал енді мәтінді аударайық. Біз бәріміз кейде өзімізді нашар сезінеміз, бірақ емдеу жақын, бізге жақын болуы мүмкін. Тек сіз ол үшін үйіңізге жақсылап қарап, сізді әлдеқайда жақсы сезінуге мүмкіндік беретін барлық нәрсе бар екен көруіңіз қажет. Кімнің басы анда-санда ауырмайды? Лимон бас ауруларын емдеуге арналған тамаша ингредиент. Өйткені ол сергітеді және босаңсытады. Бұл жағымсыз аурудан құтылу үшін лимон шырынын жылы сумен ішіңіз. Кейінгі тақырыпта тіс ауруы қорқынышты. Ваниль сығындысы тек қана торттарға ғана жарамайды. Бұл тіс ауруынан тез арылуға арналған. Ол ауырсынуды жеңілдетуі мүмкін және оның дәмі өте жақсы. Егер асқазаныңыз ауырса, зімбір шайын ішу керек. Бұл дәмді, пайдалы және асқазанға да пайдалы. Табиғи және дәмді бал тамақ ауруымен күресуі мүмкін. Бір стақан ыстық суға бір шай қасық қосып, баяу ішіңіз. Соңғысы дәмді дәрі. Шоколадтың құрамында жөтел сиропы сияқты ингредиент бар. Сондықтан ол жағымсыз жөтелді тоқтата алады. Біздің үйдегі заттар бізге көп көмектесе алады, бірақ есіңізде болсын, алдымен дәрігермен кеңесу керек. Келесі тапсырма exercise 2A. Read again and choose the correct word. Check in your dictionary. Қайтадан мәтінді оқисыздар және дұрыс сөзді табасыздар. Өзіңіздің сөздігіңізден тексеріңіз деген. First, lemon helps relieve headaches. Лимон бас ауырғаны жеңілдету үшін көмектеседі. Second, vanilla is good for toothache. Ваниль тіс ауруы үшін жақсы. 3. A teaspoonful of honey helps a sore throat. Бір шай қасық бал тамақ ауруына көмектеседі. 4. Chocolate and cough syrup share the same ingredient. Шоколад және жөтел сиропы бірдей ингредиенттен жасалынады. Осымен 54-ші беттегі тапсырмалар аяқталды. Сабақ сіздерге пайдалы түсінікті болған болса, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Назарларыңызға рахмет. Goodbye.